Бүгін Астанада әскери қызметшілер арасында 35-ші әлем чемпионаты өз жалауын көтерді. Бұл шара Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің армия орталық спорт клубының ұйымдастыруымен өтуде. Жарыстың алғашқы күні спортшылар командалық сында өнер көрсетті. 30 елдің ең мықты әскери спортшылары бас қосқан жарыс елордамызда тұңғыш рет ұйымдастырылды. Әлемдік додада ел намысын екі құрама қорғауда. Олардың қатарында бүкіл әлемдік 5-ші әскерилер ойындарының қола жүлдегері Алина Тен, жастар арасында өткен әлем кубогының иегері Мирлан Беймағанбетов, Азия чемпионатының қола жүлдегері Елдос Жұмақановтар бар. 9 әлем чемпионы, 7 олимпиада чемпионы келіп отыр шетелден. Біз енді осы өзіміздің қазақстандық әскери спортшыларымызға спортшыларымыздан үміт күтіп отырмыз. Бір алтын, бір күміс, бір қола алуға өзіміз сондай мақсат жоспар қойып отырмыз. Елорда төрінде жайылған татамиде бірінші болып ақш құрамасы мен Қытай спортшылары кездесті. Тартысты кездесуде Қытайдың әскери қызметшілері басым болды. Ал жерлестеріміз бұл сында неміс спортшылармен кездесіп, 3-2 есебімен қарсыластарына жол берді. Қазақстандықтар сапынан Елдос Жұмақанов пен Қажымұқан Өтеулиев өз белдесулерінде жеңіске жетті. Мұндай мықты спортшылар келеді деп ойламаған едік. Ойлағанда енді осындай дәрежедегі жарыс өте мықты. Осы біздің жаңағы подругамыз өте қиынға соқты. Енді спортшыларымызды жекелей сындар күтіп тұр. Аталған чемпионатқа тыңғылықты дайындалған дзюдошыларымыздың үміті зор. Жарыстың жалпы қорытындысы шілденің 5-ші жұлдызында белгілі болмақ. Рустам Байдәулет, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық арнасы.